Мен қазақ елінің азаматы Тоқтаухан Қабылқайтұлы. Қытайлардың визасыз Қазақстан территориясына кіруіне түбегейлі қарсымын. Ассаламу алейкум. Қазақ елі, мен Тұрсын Әбішұлы. Қытай халқының Қазақстанға визасыз кіруіне түбегейлі қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Хамза Дастан. Қытайлардың Қазақстан еліне визасыз кіруіне түбегейлі қарсылығымды білдіремін. Мен Мұхаммед Солтанұлы, Қазақстанның азаматымын. Қытайдың елімізге визасыз кіруіне қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Әділбек Жікейұлы, Қытайлардың визасыз Қазақ еліне келуіне қарсымын. Мен Бақытбек Қоңқай, Қазақстан азаматымын. Мынау Қытайлардың Қазақстанға визасыз режиммен кіруіне қарсымын. Мен Жүнісбеков Сәрсен, Түркістан облысының тумасы, Қазақстан Республикасының азаматы. Қытайдағы түрмеде қамалып отырған Жанаргүл Жұматай қызына бостандық беруін талап етемін. Мен Бауыржан Сәкенұлы, Қазақстан азаматымын. Қазақстан мен Қытай ортасындағы визасы режимге мен үзілді кесілді қарсымын. Біздер Қазақстан Республикасының азаматтары, Қытай Республикасы мен Қазақстан Республикасы арасында жүргізіліп отырған визасыз режимге қарсымыз. Қарсымыз. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Жүзбаев Ораз Әуесханұлы, Қытаймен жасалып жатқан визасыз келісімге қарсымын. Қарсымын. Қарсымын.